Қос ұлт ұлық мейрамды ұлықтауды бастады. Алматыдағы мемлекеттік орталық музейде Наурыз нақыштары атты кезекті фестиваль ұйымдастырылды. Биылғы көрмеге парсы халқының жәдігерлері қойылыпты. Мұражайдан 150-ге жуық экспонатты тамашалауға болады. Одан өзге отандық суретшілердің 200-ге жете қабыл туындысы көпшілік назарына ұсынылды. Еңбектердің барлығы қос ұлттың ғұрпы мен салтын әспеттеуге бағытталған. Думанды шарада көрмеден бөлек түрлі қойылымдар, шеберлік дәрістер мен оқулықтар жәрмеңкесі ұйымдастырылды. Иран халқының өзінің өзерде тән мына миниатюра өнері, фреска өнерін жақсы көруге болады. Және де мына арабеска түрде жасалған репродукциялардан біз көптеген Қоранның аяттарын, сүрелерін көріп тұрмыз. Әз Наурыз қазақ пен парсыға ортақ мейрам. Қара жерден қар кебіндеп, көк шыққанда тебіндеп, осы ұлттар ұлыс күнін ұлықтауды бастайды. Жер бусанған сәтте табиғат ана да ақ тонынан арылады. Ақеділ ағайын арқа жарқа көрсет, саулық сұрасып қуана қауышады. Парсының да парқы осы. Алматыда өткен шараны тамашалаған ирандықтар екі елдің салтындағы ұқсастықты аңғартыпты. Қазақ салты тұнып тұрған тәрбие, мән маңызы зор. Наурыз кезінде жасалатын жоралғылары да көп екен. Кейбірі біздің елдің ғұрпына ұқсас келеді. Мәселен, қазақтар Наурыз көжі дайындайды деген мейрамда, ал парсы халқында хафт синасы әзірленеді. Мен осы ұқсастыққа қайран қалдым. Дәстүрлі фестивальді көруге асыққандар көп. Көрме осы айдың соңына дейін жалғасады. Оны тегін тамашалауға болады.